Наурызда сондай-ақ 20-сы күнгі көктемгі күн теңелуімен солтүстік жарты шарда көктем туады. Күн теңелуі жылына 2 рет көктемде және күзде күн мен түннің ұзақтығы теңескенде болады. Енді қыркүйекке күз келгенге дейін күндізгі уақыт түннен ұзақ болады. Өйткені күн әр күн сайын биігірек доғамен жыл жүріп, жаздың басында шыңына жетеді. Оңтүстік жарты шарда керісінше 20-шы наурызда күзгі күн теңелуі атап өтіледі. Солтүстік жарты шарда көктем туысымен бәйшешектер гүлдеп, аралар ызыңдай бастайды.